Саяси дода мұхиттың ар жағында да қызып тұр. Ақыштағы президенттік сайлауға 45 күн қалды. Әдетте праймеризден іріктелген республикалық және демократиялық партияның басты үміткерлері бір-бірімен сынасады. Ал Дональд Трамптың бұл жолға қарсыласы Джо Байден. Америкадағы сайлауда дайындық қалай жүріп жатыр? Ақыштағы меншікті тілшіміз Әлия Әшім айтады. Америкадағы президент сайлауына бір жарым ай уақыт қалды. Сондықтан үгіт-насихат науқаны қызу өтіп жатыр. Қай кандидаттың мүмкіндігі басым екен әзірге белгісіз. Алайда соңғы жалпы халықтық сауалнамада демократ Байден көш бастады. Трампты америкалықтардың 43% ғана қолдап отыр. Әрине, 3-ші қараша сайлау күні бәрі басқаша болуы мүмкін. Себебі 4 жыл бұрын сауалнамаларда озық болған Хиллари Клинтон сайлаудың өзінде ұтылып қалғанын білеміз. Дегенмен, ковидпен қара нәсілділердің көтерілісінен кейін Трамптың халық арасындағы рейтингісі әжептәуір түсіп қалғаны анық. Трамп өзіне өзі ор қазып жатыр. Әр сөзі, әрекеті жұрттың ашуын тудыруда. Ал Байденнің жұрт алдына көп шықпауы, сұхбат бермеуі өзіне пайдалы. Трамптың экономика қаржы саласындағы жұмыстарына көңілім толады. Тек нәсілшілікпен күресті жүйелеу керек. Әйтпесе екінші рет президент атануы екіталай. Алайда Трамп үгіт насихатын бәсеңдеткен жоқ. Өткен апта пандемияға қарамастан президент мыңдаған адамды Невадада да жинады. Бірақ мамандар Трамптың бұл қадамын қате деп отыр. Трамп қазір ұтылып жатыр. Себеп оның саяси кампаниясы Байденге қарсы шабуыл төңірегінде қалып қойды. Ковид, әлеуметтік медициналық мәселелерге әлі бейжай. Тіпті өткен аптада Невадаға барып, мыңдаған адаммен кездесуі ұшыққан ковидті елемеуі ғой. Ал демократ Байден әзірге 5-6 адаммен ғана бас қосып, арақашықтық сақтап, жұртпен баға арқылы ғана байланысып жүр. Екі түрлі саяси кампания, екі түрлі кандидат. Америкалықтардың бүйрегі кімге бұратынын қарашада көреміз.